Перғауынның қызының шашын тарайтын, соның эстетикасына қарайтын, сұлулық сымбатына қарайтын бір әйел адам болған. Мұса пайғамбарға иман келтіреді. Сол кезде қасында балалары болады. Емшектегі баласы да болады. Сол жаңағы шашын тарап атқан кезде тарақ жерге түсіп кетеді да. Тарақ түсіп кеткен кезде бисмилля деп айтады. Жасырын жүрген нәрсе ғой енді. Тарақта бисмилля деп айтылды, бітті, кетті. Ол кездегі жаңа Израиль ұрпақтарында Мұса пайғамбар келген кезде енді бұны былай да былай да жеңілдік жоқ. Принципті аяғына дейін тұру керексің. Былай былай деген жол болмаған. Израиль ұрпақтарының жолында осындай қиыншылықтар болған да, олардың мұсылмандарында да мықтылық болған. Сонда әйел адамның өзіне қараңыз, ана бисмилля дейді да, сонда қыз айтады: менің әкемнің атын айттыңыз ба дейді. Жоқ, менің және сенің және әкеңнің Раббысының атын айттым дейді. Сонда сенде менің әкемнен басқа қожайын бар ма? Менің де, сенің де, әкеңнің де қожайыны Алла дейді. Сөйтіп жаңа қыз жүгіріп барып әкесіне жеткізеді, перғауын шақыртады, нөкерлер келеді. Жаңағы айтқан сөзіңнен қайтасың ба? Менен басқа тәңірің бар ма сенің деп. Менің де, сенің де Раббым Алла дейді әйел. Перғауынға айту, өзіңіз ойлаңыз, ол оңай нәрсе емес. Әйелдердің өзінің иманына қараңыз. Және солай міндеттелген, солай тұрып беріп жатыр принципте. Яғни жәннат қымбат өте. Ол жаңағы иіске қалай жеткенін баяндайын деп тұр Жібриил, жәннаттағы мәртебеге. Сонда қазанды жағып қыздырады. Мыс қазан дейді, үлкен әкеп. От жағады жаңағы ішіне. Егер де иманыңнан қайтпасаң, осының ішіне тастаймыз дейді. Сонымен қайтпайды иманынан. Қайтасың ба? Қайтпаймын. Раббың кім? Алла. Бір баласын әкеп тастайды қазанның ішіне. Алла тағала бұрынғы үмметтерді, құрметті жамағат, осындай дәрежеге дейін сынаған. Осындай дәрежеге дейін сынаған. Сонда жаңағы баласын ішіне салып жіберген кезде ойлаңыз, жүрек не болып жатқанын да, мысалы. Бірақ адам Алламен жолығатын күнін үміт етсе, өз Құранда айтқандай, ол иманның ең үлкен нәрсесі. Ол кез келген қиыншылықты көтере алады екен жүрек. Егер мақсатың Алла болса да, егер мақсатың дүние тағы бір нәрсе болса, онда күллі жинаған сахих теорияларының барлығы түкке татымайды, жеме-жемге келген кезде деген нәрсе жатыр да бұл жерде. Сонда ойлаңыз, жаңағы баласын тастайды, екінші баласын, үшінші баласын, кішкентай баласын тастайды деп отырып жүрек ауырады деп мысалы. Сәбиіне дейін тастайды, жаңағы әйелді қоса тастайды. Әйел адам айтады: мен тек қана бір бұйымтайым бар дейді перғауынға. Ол қандай бұйымтай деген кезде, сен бізді мына қазанға қуырып болғаннан кейін сүйектерімізді бірге жинап, бірге көмші дейді. Міне сол нәрсе істейді. Жаңағы барлығын қуырып болғаннан кейін сүйектерін жинап бір жерге апарып көмеді. Өтінішін орындаймын әйелдің деп перғауын. Енді сол еңбек, қараңыз, ана жақта не болып жатыр? Пайғамбарымыз жұпарды алыстан сезіп жатыр жәннатта. Бұл кім дегенде, бұл сол тарақшы әйелдің және оның балаларының мекені ғой. Сол жақтан келіп жатқанын естиді.